Ассалаумағалеукүм достар, спорт мастер каналына қош келдіңіз. Менің есімім Нұрфат. Бүгінгі видеода мен сіздерге қолдың майын кетіру, қолды арықтату, қолды қалай тез кетіреміз, қолдың майын тез кетіретін жаттығуларды сіздерге көрсететін боламын. Яғни адамның қолына жиналған артық майды тез кетіреміз. Бұл сұрақты маған көбінесе әйелдер қауымы, қыздар қауымы қойып атады. Яғни қолды арықтату жайында видео түсірші деп сұрақтар қойып жатады. Бүгінгі видео дәл саған арналған. Егер қолыңдағы майды және қолыңды арықтатамай атсаң, бұл видео дәл саған арналған. Видеоны жасамай тұрып, жаттығулар жасамай тұрып, қолыңызды өлшеп аласыз және соны белгілеп қоясыз, қағазға жазып. Одан кейін осы жаттығуларды жасайсыз. 3 күн жасайсыз, 3 күн аралықта жасайтын боласыз. 3 күннен соң қолыңызды өлшеп көретін боласыздар. Сіздерге міндетті түрде пайдасын тигізетін болады. Достар, видео бастамас бұрын каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал біз видеомызды бастаймыз.
Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Бүгінгі видеода мен сіздерге қолды арықтату, қолдың артық майын кетіру туралы видео шығардым. Осы жаттығуларды сіздер қайталап, қолыңызда жиналған артық майды тез кетіре алатын боласыздар. Маған көбінесе осы сұрақты әйелдер қауымы қойған. Яғни осы жаттығулар әйелдер мен қыздар қауымына арналған. Көбінесе, бірақ ұл балаларға да жасауға болады. Егер қолыңда майды кетіре алмасаң, осы жаттығулар қайталап 3 күннің ішінде қолыңдағы артық майды тез кетір. Видео ұнаса каналға тіркеліп кет, лайк басып кет. Келесі видеода кездескенше, амандықта жүздескенше сау болыңыздар.